Балгабек Мырзаев, қолдан тұлға жасау шариғатта жоқ. Исламда әрине көп деген рухани лидерлер шығып жатады. Ғалымдар шығып жатады, әулилер шығып жатады. Бірақ дегенмен де бұлардың еш қайсысында қолдан күштен жасаған тұлғамыз көре алмаймыз. Енді әрине басқа діндерді салыстыратын болсақ, басқа діндерде ондай иерархия бар. Мысал үшін Ватиканда папа. Бір жағы діни лидер дейміз, біз оны көптеген әртүрлі пиар имидж жұмыстар арқылы оның деңгейін өте жоғары көтеруге тырысамыз. Әрине, екінші жағынан ол кісі қарап отырсаңыз, бір мемлекеттің басшысы. Сондықтан мүмкін бұндай амалдар керекті шығар. Бірақ дегенмен исламда қолдан жасайтын тұлға жоқ. Ол дұрыс та емес. Өйткені исламның өзінде әр пенде Алла Тағаламен тікелей қарым-қатынасқа шыға алады. Өзінің істеген бір теріс әрекеті болмаса, күнәсі болса, ол кешірім сұрап тек қана Аллаға жалбарынады. Тәубе жасаған кезде тек қана Алла Тағалаға ант ішеді. Бұдан кейін валлахи биллахи мен бұны жасамаймын, істемеймін деп. Сондықтан бүгінгі күні кейде біздің мысал үшін әсіресе бұл радикалдық бағытта ағымдарға тән қасиет болды ғой. Пәленбай шейхіміз бар, пәленбай ұстазымыз бар, сол кісі айтты, бұл шариғатта бар екен, сол кісі айтты, бұл комментариясы дұрыс емес екен, сол кісі айтты, пәленшені тыңдамау керек екен деген сияқты. Бұл жерде қарап отыратын болсақ, сол өзіміздің жаңағы радикалдық бағыттағы бауырларымыздың қолдан жасаған тұлғалары, олар таза шариғатты айтпайды. Олар еще баса ислам жолында жүрген кісінің кемшілігін айтып, оның беделін түсіруге бағытталғанда кейде насихатқа араласып кетіп жатады. Мен айтамын сондай кезде, бұл кісілердің егер шынайы мұсылмандығы болатын жағдай болса, олар бүйтіп айтпайтын еді. Шынайы лидер, нақты тақуа адам, ол дін ғұламасы болса, ол діннің адамгершілік қасиеттерін көбірек айту керек. Отбасы құндылығы, ата-ананы құрметтеу, баланы тәрбиелеу, болмаса қоғамдағы тез қылықтар, нашақорлық, зинақорлық, осылардың тыю жолдары, сияқты бағыттағы насихат айтқан адамдарды халықтың өзі ақ лидер қылып, өзі ақ тұлға қылып шығарып алады. Сондықтан қолдан тұлға салудың ешқандай да қажеті жоқ, бұл исламда да жоқ, шариғатта да жоқ.